Еуроодақ Қазақстанның ең ірі әрі маңызды инвестициялық және сауда серіктесі. Бүгін Еуроодақтың Қазақстандағы өкілдігінің елшісі Кестутис Янкаускас пен Еуроодақ елдері дипломатиялық миссияларының басшылары Астанада бас қосты. Қазақстан Еуроодақ диалогтық платформасының 15-ші отырысы премьер-министр Олжас Бектеновтің төрағалығымен өтті. Бас қосуда сауда экономикалық және инвестициялық өзара іс-қимылды кеңейту әрі нығайту, көлік және логистика салаларындағы жобаларды бірлесе іске асыру мәселелері қаралды. Қатысушылар шығыс пен батысты жалғайтын транзиттік орта дәліздің әлеуетін арттыруға қызығушылығын білдірді. Астана халықаралық қаржы орталығының базасында бірлескен кәсіпорын құрылды. 40% of attracted investments and about елімізге тартылған инвестицияның 40%-дан астамы және сыртқы сауданың 30%-ға жуығы Еуроодақтың үлесіне тиесілі. Негізгі көлік дәліздерінің түйіскен тұсында орналасқан Қазақстан әлемдік ірі нарықтарды қол жетімді ете отырып, Еуропа мен Азия арасындағы транзиттік хаб саналады. Осы тұрғыдан орта дәліздің стратегиялық маңызын атап өткім келеді. Бүгінде Қытайдан Еуропаға жеткізілетін тауарлардың шамамен 85% Қазақстан арқылы тасымалданады.